Қазақстан Азаматтық Альянсының онлайн отырысында ата заңға енгізілетін өзгерістер жайы талқыға түсті. Аталған тақырып кейін облыстық деңгейде талданып, қоғам белсенділері өз ойларын ортаға салды. Саяси жүйені өзгертуде референдумның орны бөлек. Бұл партия филиалында бас қосқан жұртшылықтың ортақ пікірі. Олар конституцияға енгізілуі тиіс түзетулер турасында ойларын ортаға салды. Мәселен, қоғам белсендісі Ерболат Мұсағалиев бірінші кезекте жер мәселесіне мән берген жөн дейді. Бірінші осы референдумда біз жаңағы жерді шетелдіктерге сатылмайтынын, арендаға берілмейтінін тастай қылып бекітіп алып, содан кейін ары қарай заңдармен жалғастырып шешуіміз керек. Мемлекеттік қаржыны тиімді пайдалану мәселесі қоғам назарында. Апаттық мектептер самсап тұрғанда, зәулім театрлар мен мәдениет үйлерін салудың қандай қажеттігі бар дейді белсенділер. Әкімдердің сайлауы да жан-жақты сөз болды. Отырысқа арқау болған тақырыптар халықты мазалаған мәселелердің аз ғана бөлігі. Сондықтан елдің тағдырына немқұрайлы қарамайтын әрбір азамат референдумға міндетті түрде қатысуы тиіс. Қазіргі таңда бұның бәрі тек қана мына мемлекеттік қызметкерлер мен үкіметтік емес ұйымдардың жалпы бұл жұмысы емес, бұл жалпы бір ел бір халық болғасын жаңа Қазақстанды құруда баршамызды атсалысу керек деген ойда осындай бір шараны өткізіп жатырмыз. Енді қазіргі таңда өздеріңіз көргендей республикалық азаматтық альянстың ұйымдастыруымен және де өзіңіз білесіз референдум жөнінде республикалық штаб құрылған болатын және де облыстық штаб та құрылды. Референдум жаңа Қазақстанды құруға бағытталған басты қадам. Сондықтан конституцияға енетін өзгерістерді егжей-тегжейлі талқылап, сапалы ұсыныстар әзірлеуде аса маңызды. Рауан Дели, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.